Қазақстанда 21 мыңнан астам жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған бала бар. Бұл жай ғана сан емес. Әрқайсының жүрегінде сағыныш пен үміт оты ұялаған тағдырлар. Үлкендер жетім жыласа, жер жылайды деуші еді. Тағдырдан тепеш көрген жандардың дерті тұтас елдің мәселесі. Реттелмесе, елдігіңе сын, сүйегіңе таңба. Осы орайда айтуға аузың бармайтын балалардың қамқорсыздығын, балалардың қорғансыздығын, панасыздығын пайдаланып, балаларға азғындық жасаған жағдайлар жайлы айтсақ. 2024 жыл Павлодар облысында 16 жастағы қызды медициналық тексеру кезінде сұмдықтың беті ашылды. Жетім қызды қамқорлығына алған орманшы 10 жасынан бері зорлап келе жатқаны мәлім болды. Ақпарат көздерінде 16 жастағы қыздың зорланғаны балалар үйінде гинекологиялық тексеру кезінде анықталған. Шымкенттегі дағдарыс орталығының директоры Малика Жүсіпова 10 жыл бойы өгей әкесінен зорлық көріп, құлдықта ұсталынып келген керемесінді бойжеткеннің тағдырын мәлімдеді. Біздің орталықта әкесі құлдықта ұстаған қыз бар. Оны ерлі зайыпты асырап алған. Асырап алған әйел қайтыс болғанға дейін бәрі жақсы болған. Әйелі қайтыс болғаннан кейін күйеуі қызды жиі ұра бастаған. Біраз уақыттан кейін ол оны күн сайын зорлай бастаған. Тіпті қызды сыртқа шығармаған. Кейін ішімдікпен тағам үшін оны таныстарына сатқан. Қыз бірнеше рет қашып полицияға жүгінген. Олар әкесіне қыздың қайда екенін хабарлап отырған. Осылайша ол қызды полицейлерден сатып алып, қайтадан үйіне алып кетіп отырған. Дұшпаныңа тілемейтін азапты өмірден оны көршісі құтқарған. Бүгінде қыздың денсаулығы да мәз емес. Өгей әкесі арқасынан етікпен ұрып, иығын қисайтқан. Бұл қыздың тыныс алуын қиындатып отыр дейді мамандар. Асырап алған балаларға ит мысықтың етін берген, қатыгездікпен мүгедек еткен жағдайларды естіп, жағамызды ұстадық. Енді даланың еркесі Ақбөкен төлдегенде енесінен көз жазып қалған төлдерді өзгесі емізіп кете береді екен. Бұл хайуан екеш хайуанның мейірімі, шарапаты. Ал ақыл иесі адамның әрекетіне қарап, қанын қараяды. Қарағанды облысында 6 баланы балалар үйінен асырап алып құлдыққа жеккендігі жөнінде ақпарат тарады. Балаларға қорлық көрсетіп, үнемі ұрып соғып, кенжесінің басын жарып, мүгедек қылып қойғандығы, оларға қойдың қиын бергендігі, сондай азаптау жағдайлар тіркелгендігі айтылды. Енді сұрақ: балалардың осындай деңгейге жеткенше, мүгедек қылып қойғанша, тиісті жауапты қызметкерлер қайда қарап отыр? Бүгінгі таңда мамандар айтып отыр, балалардың өз деңгейіндегі дамымай қалғандығы, аштықтың салдарынан, үнемі ұрып соғу, таяқ жеудің салдарынан балалардың өз деңгейінде дамымай қалғандығын айтып отыр. Енді осы деңгейге жеткенше жауапты мекеме қызметкерлер, жауапты қызметкерлер қайда қарады деген сұрақ туындайды. Вы абсолютно точно охарактеризовали действия относительно этой истории. И нас также этот вопрос беспокоит и беспокоил и для принятия системных мер для того, чтобы дети, которые оказались под опекой, под патронатом, взятые из центров поддержки детей, оказались под абсолютным контролем со стороны органов опеки и попечительства. В прошлом году законом принята норма: один специалист 5000 детей. Эта норма принята. На сегодняшний день штат укомплектовывается буквально, если было порядка 300, на сегодняшний день 300 работников. Это неимоверно масса работы на одного специалиста, который сидел из 10 госуслуг, только на 9 сидел специалист органов опеки. В связи с этим у нас эта норма сегодня законодательно прошла. Если это было 300, на сегодня уже 700. Бұл ситуацияны қолдан жіберіп алды, қолдан шығарып алды. Балалардың дамуында кемшілік бар. Ең кенже бала мүгедек болып қалған, басы жарылып. Енді осы жөнінде балалар құқығы жөнінде уәкілдер бар ғой, сол жерде айлық алып отырған. Оларға қандай да бір жауапкершілік қарастырылған ба? По итогам расследования будут обязательно приняты меры. Вы знаете, что этот вопрос всегда стоит остро во внимании, поэтому по итогам расследования будут приняты меры. Вы знаете много кейсов, когда обижали наших детей, и были предприняты самые жесткие меры вплоть до уголовных дел, поэтому это однозначно мера будет предпринята. Без внимания эта история не останется.
2025 жылдың басында Қазақстанда күтпеген жерден картоп тапшылығы туындады. Бағалар бірнеше есе шарықтады. Қарапайым халық үшін екінші нан саналатын өнім қол жетімсіз бола түсті. Үкімет бұл тапшылықты тоқтатты, бірақ күрделі жүйелі шешімдер қабылданбады. 28 қаңтардан бастап Қазақстан картопты үшінші елдерге экспорттауға жарты жылға тыйым салды. Бірақ бұл тыйым Евразиялық экономикалық одақ елдеріне жүрмейді. Демек, ішкі нарықтағы жыртығымызды жамай алмай отырып, өзгені жарылқаған деген сөз. Картоптың басым бөлігін Қазақстаннан алатын Өзбекстанда да тапшылық байқалған. Өзбекстандық бақбеттерінде баға 85%-ға дейін көтерілген. Ташкенттегі бір келі картоптың бағасы 8-5 мың сумға дейін жеткендігі айтылды. Алайда бізге қарағанда көршілер сабақ алып үлгергендей кешенді жоспар құрып, тәуелділіктен арылуды көздейді екен. Ал бізде ше? Академик Төлеутай Рахымбеков картоп өніміне қатысты ресми деректер асыра көрсетілген деп санайды. Сарапшы пікірінше шынымен 2,9 миллион тонна жиналса, тапшылық болмауы керек екен. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше 2025 жылдың басында елде 850 мың тонна картоп қоры қалған. Бірақ нарықтағы дүрбелең бұл дерекке күмән тудырады. Министрлік дүрбелеңнен қандай сабақ алды? Онсыз да 85 мың жалақымен етсіз картопты талғажау ететіндерге оның өзі қол жетімсіз болып қала бермек пе? Министрден сұрап көрдік. Жалпы картоп шығымы жақсы болды былтыр. Мен жаңа айттым, 600 мың тоннаға жуық экспортқа кетті. Ал енді импорт деп айтып жатсыздар, импорттың кіргені 60 мың. Жаңағы экспорт кеткеннің 10% құрап тұр. Бірақ импорт экспорт бұл алмасып жүре береді ғой, өздеріңіз білесіздер. Шекараға байланысты бәріне. Биыл соныңға байланысты жаңағы егін картоп салу көлемін көбейтіп жатырмыз. 9 мың гектарға. Сондықтан жаңағы шаруашылықтар бұны көбейтсе, картоптың өнімі көбірек шығады. Сондықтан мен ойлаймын, ондай биыл не болмайды. Проблема болмайды. Шын жанашырлықпен жұмыс істейтін біріншіден министрлік керек, ауыл шаруашылықта. Қазір ауыл шаруашылығында қанша мүмкіндік бар жұмыс істейтін, дамитын. Біздің сауда министрлігімен бірлесіп жұмыс істеп, дұрыс арнаға қойылатын болса, біздің ауыл шаруашылығы жалпы әлеуеті бүкіл Қазақстан демей-ақ қояйын, жарты Қазақстанды толықтай қамтуға әбден мүмкіндігі бар. Ал жартыдан да көп, 70%-не де көп болады. Ал біз керісінше қазір сондай әлеуеті бар ауыл шаруашылығымызды ары кетсе бір 20%, 15%-тен асырмай отырмыз да оның әлеуетін. Ол да дұрыс емес. Бұл алыпсатарлыққа құмарлықтан басталған нәрсе. Бізде тіпті жоғары жақтардың өзі нәтиже көрсетеміз дейді де, егіп, суарып, оны өнім жинап өткізгеннен гөрі анадан алып анаған сатсаған оңай көрінеді оларға. Биылғы жылы оңтүстік аймақтағыларға егін маусымында төтенше жағдай қаупі бар ма? Біз өзіміздің жақта ерте жұмысты бастадық. Биыл қысты ерте еріп кетті, өзіңіз білесіз. Бүгін 90% өңделді, 10% қалды. Айдың аяғына шейін оңтүстік жақта бұл жұмыс аяқталады. Бірақ та Өзбекстанда осы бір жұма бұрын басталды. Олар 50% өңдеді. Біз оларды назарда ұстап отырмыз, шекараны. Өйткені бірдеңе болатын болса, біздің де техникамыз дайын бұл жерде. Бұл жерде қауіп пока болмайтын сияқты. Яғни қауіп жоқ әзірге. Биылғы жылыда оңтүстік аймақта дихандарды құрғақшылық титықтатып отыр. Жау жағадан алғанда бөрі етектен тартатынын кебіме кім білсін. Шегірткенің әлегі де шаруаны шаршатқан. Несібесін жерден күтетін ағайынның жан айқайын жеткізбекке өңірден сайланған депутаттарға микрофон ұсындық. Алайда халықтың дертін тыңдауға кейбірінің уақыты жоқ сынды. Түркістандағы шегірткеге байланысты қазір не болды? Нажмеддинұлы қайдан сайланғанымен халықтың салығынан айлық алып отырғаны есіне түсті ме кім білсін. Әйтеуір екінші рет микрофон ұсынғанда жауап берді. Биыл жаңбырдың көлемі өте төмен. Екінші бөлініп жатқан су менің ойымша дұрыс бөлініп жатқан жоқ, лимитіне байланысты емес. Сондықтан қазір шілде ерте түсіп жатыр. Судың тапшылығы ол арты біраз жанжалға әкеліп соғуы мүмкін. Бірде мынау қыс ауасы бізге тұрақтылық болып келген жоқ, қатты қыс болған жоқ оңтүстік өңірінде. Қазір мысалы оңтүстікті алатын болсақ 40 градустан 42 градусқа дейін күн ысып жатыр. Сол себептен шегірткелер тез ұясынан ұянып, қазіргі таңда қауіп туындап тұр сондай.
қаупі бар шегіртке көбейіп кеткен. Соның алдын ала қазіргі мынау сол жердің әкімшілік саласы бар, ауыл шаруашылық министрлігі бар. Осыны қазіргі тез арада қолға алмаса болмайды. Мұнда да өте өзекті мәселе. Өзі жалпы облыстағы мынау шегіртке шіркеймен күресу деген мәселе жылда істелініп жатыр. Бұл шындығын айтуымыз керек, шында да нәтиже содан керемет болып жатыр деп айта алмаймын. Жалпы үкімет жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, бұған нақты шешім қабылдау керек. Өзі Түркістан облысында бірнеше аудандар бар. Жылда осы неге әсер ететін осы шегірткенің мен шіркейдің арасында қалып, соңында құрғақшылыққа келіп жатады. Соның соңында шаруалар қиындыққа ұшырап жатады. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе шынында да биыл Түркістан облысында қуаңшылық жағдай орын алып отыр. Жалпы халық қазіргі уақытта енді қазір осы сәуір айында күнде тәңірге жалбарынып, тәңірден жаңбыр сұрап, тасаттық беріп жатты. Дегенмен енді қазіргі уақытта мен осыдан бір 3 күн бұрын сол Түркістан облысында Бәйдібек ауданында шаруалармен жолығып, егіннің басында болдым. Шаруалардың енді үміті жаңбырдан күдерін үзіп, енді анау комбайнның орағына ілінсе екен деп отыр. Айтыскер Балғынбек Имашев 300 мұқтаж жанға үй әперемін деп қор құрып басы дауға қалғаны белгілі. Қорға кіріп мүше болу бұлай тұрсын, үй алуға тұрған кезектің саудаланғаны айтылып, шу шыққан еді. Айтыскерге алдандық дегендердің дауы енді басылғанда ақынның ұлы Данияр Имашев тергеуге ілікті. Ол Қазақ Travel компаниясының атқарушы директор қызметін атқарған. Мәдина мен Меккеге ұша алмаған 50-ге тарта адам полицияға шағым түсірген. Сөйтіп, полицейлер алаяқтық дерегі бойынша қылмыстық іс қозғапты. Күдікті ретінде 3 адам танылған. Соңғы уақытта басынан дау арылмаған Балғынбек Имашев жайлы Ринат Зайыт былай дейді. Балғынбек Имашев деген ол мен үшін ғана емес, қазақ айтышы үшін үлкен тұлға, және солай қалады ол, қалай болған жағдайда да. Бірақ біз кейде адами күйбең тіршіліктің, күнделікті тұрмыстың сананы билеп, абыройды беделді жеңіп кететін жерлері болады. Мен өз басым Балғынбек Имашевті бір қандай да бір алаяқтыққа саналы түрде баратын адам деп ойламаймын. Бәлкім көп бізге де ұсыныс болды кезінде, мынаны жарнамалап жіберші, мынаны бүйтіп жіберейік, жүре бересің ба, ертең ұрпағыңа ақша болып қалады осының бәрі деген әңгімелермен көп адам тақалатын. Енді Балғынбектің бір кемшілігі сол шығар, адамнан арамды күтпей сене салған шығар, балбылдап жүріп. Солай орнық болды ма деп ойлаймын. Апталық шолу осымен тәмам. Қызықты видеоңыз болса, күрделі мәселеңіз болса, редакцияға жолдаңыз. Арнамызға тіркеліп, пікір қалдыруды ұмытпаймыз. Ол біз үшін өте маңызды.